Нұр Отан партиясы Мақтарал аудандық филиалында кезектен тыс 29-шы конференция өтті. Жиынға жиналғандардың діттегені елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласындағы бағыттардың ауданда жүзеге асу барысын бағамдау. Конференцияда филиал төрағасы Ғалым Исмаилов мақала шеңберінде жүргізілген істер жөнінде баяндама жасады. Төраға жаңғыру идеясы халық арасында қызу қолдауға ие екенін атап өтті. Сонымен қатар партия мүшелерінен құралған топ Жетісай қаласы мен Асығата, Атакент, Мырзакент елді мекендерінде белсенді үгіт-насихат жүргізген. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы барлық бастауыш партия ұйымдары мен партиялық топтарда еңбек ұжымдарында талқыланды. Алдағы уақытта да бұл жұмыстар ары қарай жүзе беретін болады. Еліміз саяси реформалар мен экономикалық жаңғыртуларды жүзеге асырып, дамыған 20 елдің қатарына енді. Енді алдымызда дамыған 30 елдің қатарына ену міндеті тұр. Осы аса маңызды міндеттерді орындау үшін мемлекет басшысы ғылым, білім, мәдениет пен тарихты тұтастай қамтитын ұлттық рухани жаңғыру бағдарламасын ұсынып отыр. Жиында алда атқарылар шаруалар анықталып, күн тәртібіндегі мәселелер оң шешімін тауып, аудандық филиалдың саяси кеңес құрамы үш мүшемен толықты. Жаңа жаңғыру туралы рухани жаңғыру, мынау елбасымыздың кешегі айтқан жаңа латын тіліне өту туралы, мынау жаңа тілді меңгеру, мынау мектеп оқушыларының арасында жаңа мектептегі жаңа латын тіліне өту туралы барлық үлкен жаңа сөздер қозғалып, жаңағы іс-әрекеттер мен жаңа рухани жаңғыруға еніп жатырмыз. Ел алдындағы ортақ міндетті айқындаған нұротандықтар бас партияның облыстық кезектен тыс 32-ші конференциясына 56 делегат сайлады. Мақтарал ауданынан Дана Мырзахадыр, Ақерке Бақтыбаева, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.